Биыл түскен қалын қар жылдам ерісе кей аудандарды су алу қаупі бар. Оған жол бермес үшін ағымдағы жылы қар шығару, бұлақ көздерін тазарту, су ағарларды тазартуға қаржы бөлініп, жұмыс атқарылуда. Жұмыс тобы белгіленген қауіпті 55 көшеге тағы 5 көше қосылып, ондағы тазалық жұмыстарына облыс қазынасынан 80 миллион теңге қарастырылған. Қардан аяқ алып жүргісіз көшенің бірі Срастова ауданындағы Диповская көшесі. Қардың қалыңдығынан жол тарылып, көлік бір жолмен ғана жүретін болған. Қар үйінділері ери бастағандықтан тұрғындар алаңдаулы. Өйткені көше төмен орналасқандықтан қар суының бәрі әдетте осында жиналады. Коммуналдық мекеме белгіленген жұмысты тәуліктік кезекшілікпен атқарып, қармен арпалысуда. Көше бойынша қар шығарып отырмыз. Қала әкім бұйрығы бойынша Салимов Ермак Бидахметұлын бұйрығы бойынша. Мына қазір біз осы алдында переулк Павлодар, сол жерден 1000 кубометрді қар шығарды бүгінгі күнде. Қазіргі мына жерден ана Деповская академик переулығынан осы жерге дейін 800 кубометрді қар шығарып қойдық. Қыстай аулаларын қардан аршумен болған тұрғындар техниканың көмекке келгенін қуана құптауда. Тазаланып жатыр, қойдық кішкене, биыл су аз бола ма деп тұрмыз. Биыл қардың көп түсуіне байланысты тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Міне екінші рет Диповская көшесіне келіп тұр. По возможности шлак төгіп берсе деп ойлаймын. Балаларымыз сабаққа бара алмайды, өзіміз жұмысқа барсақ кешке үйге кіре алмаймыз. Таңертең қатқақпен шығып аламыз, ал кешке кіру деген сұмдық. Биыл қар 3 есе көп түсуге болады. В этом году слишком много снега. Биыл қар қалың, бізде Срастова жақта тіпті көп. Әкімдік көмектесіп жатыр. Жұмысшыларға бәріне алғыс айтамын. Мұны жасамаса су басар еді. Біздің жер еңіз, сондықтан бүкіл осы жақтағы еріген қар суы бізге ағып келеді. Рахмет ЖКХ-ға, міне көшен тазалап жатыр, жұмыстары бәрі тиянақты. Ризамыз, рахмет ЖКХ-ға. Енді бізге осы көшеге акиматтан сұрайтын бір неменеміз бар, енді шылак немене жағына кеп төксе балаларға, мына жерде мектеп бар, жүру қиын. Сол енді көмегіміз сол, кішкене шылак әкеп мына жерге төгіп осы шұңқырларды нетіп берсе. Осыны тазалап болғасын, жазға таман мына жол сия алмайсыздар ма? Құм төгіп, автобус еш нәрсе жүрмей ме? Ано Домпцерлікке дейін бару үшін үш асын, өзі дзе ауыра. Бір автобус шығарып қойса. Тұрғындар Деповская көшесінен қоғамды көлік жүрсе деген өтініштерінде айтып қалды. Қар шығару бұл көшеден соң Городская, Паровозная көшелерінде жалғасады. Аудандағы мектептердің маңайы толықтай қардан аршылатын болады. Қала көшелерінен қар шығару наурыздың 20-сына дейін жалғасады. Ал су ағарлары жоқ жолдардан қар суын соруға бюджеттен 18 миллион теңге қарастырылған. 25 техника, 30-дан астам сорғы дайын. Инертті материалдардың 5000 текше метр қоры бар. Рыскумадвасова, Нұргүл Садықова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.